Мен Размашина Вера Викторовна, Көктас ауылында тұрамын. Қазақтың келінімін. 19 жыл болды. Үш балам бар. Келін болып түскенімде қазақтың салт дәстүрлерді білмейтінмін. Сол 20 жылдың ішінде бәрін үйреніп, сиыр сауып, сүт тартып, май істеп, құрт істеп, бәріне үйренгенмін. Сол түгеліне үйренгенімнен мамама мына алғыз енеміз дейді ғой. Енем емес, ол менің шешем сияқты болды ғой. Бүкіліне үйретті, өз қызындай көрді, бәріне білгені, істеп атқанны бәрі ол кісінің арқасында. Бәрі Қазақстанда тұрса да бәрі жақсы білу керек тілінді. Өзіміздің тіліміз бай ғой, былай қарағанда. Қай мемлекетте тұрсан, сол тілінді сыйлап білу керек.